Ассалаумағалейкум, қалдарыңыз қалай? Міне қызыммен детский площадкада отырмыз, ойнап. Жан-жағымызда ылғи қазақтың балалары ойнап жүр да. Міне естіп тұрсыздар ғой, бәрі орысша сайрап тұр. Қазақша ана тілін өкінішке орай көбісі білмейді. Менің тағы да таң қалатыным, әке-шешелері өз ауылдан шыққан қазақтарымыз, қазақша оқыған. Осы қалаға көшіп келді, бәрі балаларын орысша балабақшаларына, орысша мектептеріне беріп жатыр. Соны мен өзім бір жағынан таң қалам, бір жағынан өкінішті. Біздің қазақтарымыз негізі ана тілін міндетті түрде білу керек. Арғыртай орысша үйрене ма, ағылшынша үйрене ма, өздері білсін, ол өздерінің праволары ғой, құқықтары. Бірақ ана тілін міндетті түрде білу керек деп ойлаймын. Садикке де, мектепке де қазақ тіліне беру керек, қазақ сыныптарына беру керек. Мен балаларым бәрі төртеуі де қазақша оқиды. Бірақ орысша да біледі, ағылшынша да үйреніп жатыр ақырын. Бірақ ана тілін міндетті түрде білу керек, ол парыз. Сіздер қалай ойлайсыздар? Мына жағдай шыны керек өте тревожный дейді ғой, ойланатын дүние.